Мен Ерсін Әлімсейітұлымын. Шинжаң Іле Қазақ автономиялы районы, Тарбағатай аймағы, Тола ауданы, Дулат ауылы Ақсай қыстағынанмын. 2009 жылы заңды түрде Қазақстанға келіп орналастым. 1983 жылы темірмал таратқан. 1984 жылы кінәшқа берген 50 жылға. 2034 жылға дейін аяқтайды. Жайылым, көктеу, қыстау, күзеулік 4 маусымға бір жансанға 1000 му жер берілген. 2011 жылы жер тынықтыру саясаты жүріліп, 2013 жылға дейін жер тынықтыру сомасын алдым. 2014 жылдан бастап қазірге дейін алмадым. Біріккен Ұлттар Ұйымына, Халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, Қытай Халық Республикасының орталық үкіметіне 2014 жылдан бергі жер тынықтыру сомасын өндіріп берулеріңізді сұраймын. 2023 жылы 6 айдың 10 күні.